Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі екінші дәрісіміздің тақырыбы заманауи цифрлық технологиялар және ақпараттық мәдениет. Дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол білімді ақпараттандыру, білімді ақпараттандырудың жағымды және жағымсыз жақтары, ақпараттық мәдениет және оның компоненттері, соңғы сұрақ цифрлық технологиялар. Қазіргі ақпараттық технологияларды ғылым мен бүкіл қоғамдық өмірге енгізу және үнемі жетілдіріп отыру деп айтуға болады. 1990 жылдар жалпыға қол жетімді интернеттің пайда болуы, бұл үдерісті көшетіп, қоғамды ақпараттандыру мемлекеттік тұрғыда осы 1990 жылдан бастап қолға алынған бастады. Оқыту мен тәрбиелеудің педагогикалық психологиялық мақсатына жету үшін білім саласында бар білімді жүйе келтіріп, жаңа білімді қалыптастырудың қамтамасыз етер еді. Ақпаратты жинау, сақтау, тарату құралдары мен технологиясын қолдануға бағытталған адамның ғылыми практикалық қызметінің аумағы. Білімді ақпараттандыру екі стратегиялық мақсатқа жетуді қамтамасыз етеді. Ол бірінші ақпараттық коммуникациялық технологияны қолдану негізінде білім қызметінің барлық түрлерінің тиімділігін арттыру болса, екінші, ақпаратты қоғамның қоятын талаптарына қанағаттандыратын, жаңа типті ойлайтын мамандарды дайындау сапасын арттыру болып саналады. Осы жерде білімді ақпараттандыру екіге бөлінеді: басқарылатын және басқарылмайтын. Басқарылатын ол ұйымдасқан үдеріс сипатында болады және материалдық ресурстармен сүймелденеді. Басқарылмайтын ол білім жүйесі қызметкерлерінің бастамасымен іске асырылады және неғұрлым өзекті салалар мен пәндік аумақтарды қамтиды. Өкінішке қарай, көпшілігі білімді ақпараттандыру тек оқу үдерісінде актіні енгізу деп есептейді. Бұл шындығында да білімді ақпараттандырудың маңызды бағыты болып табылады, бірақ актіні тек қана оқу үдерісінде ғана емес, білім беру мекемелерінің барлық салаларына кеңінен енгізілуде. Енді негізгі бағыттарына тоқталатын болсақ, ол оқу үдерісіне енгізу, бағалауды автоматтандыру, ғылыми әдістемелік зерттеулерде қолдану, студенттердің сабақтан тыс әрекеттерінің тиімділігін арттыруда қолдану, әртүрлі білім беру бағыттарын басқаруда қолдану және әкімшілік іс-әрекетте актін пайдалану. Білім мақсатындағы ақпараттық телекоммуникациялық құралдарды жасау, сараптан өткізу және тиімді пайдаланудың ғылыми негіздерін жасау, жоғары кәсіби мамандарды дайындау және мектеп пен ата-ана арасында өзара әрекетті ұйымдастыру жатады. Оқу мекемелерінің педагогикалық және ұйымдастыру қызметтерінде ақпараттық технология құралдарын қолданудың мәні мынада. Ол білім беру мазмұнын іріктеу мен қалыптастыру әдістері мен технологиясын жетілдіру, информатика мен ақпараттық технологияға байланысты арнайы оқу пәндері мен оқыту бағыттарын енгізу және дамыту, информатика мен тікелей байланыс жоқ дәстүрлі пәндерді оқытуға өзгерістер енгізу. Жағымды, жағымсыз сақтарына да қазір біз тоқталып өтеміз. Сонымен қатар тиімділігін арттыру, әрекеттің мазмұны мен сипатын өзгерту, білім жүйесін басқару механизмін жетілдіру болып саналады. Жалпы оқытудың барлық түрлерінде қазіргі заманғы білімді ақпараттандыру құралдарын қолдану бір қатар жағымсыз жайттарға келуі мүмкін. Жағымды жақтарының бірі оқытуды жекешелендіру болып табылады. Тағы бір жағымсыз жағы білім берудің барлық түрлеріне әлеуметтік өзара әрекет, өзара байланысу практикасының қысқаруы. Тағы бір жағымсыз жағы педагог пен оқушыны ақпаратты іздеу мен қолдануда берілетін еркіндік деп айтуға болады. Яғни өзара әрекет шынымен де қысқарады, көбіне ақпаратты коммуникациялық технологияны қолданғандықтан интернет, оқу құралдары, ресурстарын пайдаланамыз, иә? Сонымен қатар педагог пен оқушы ақпаратты іздеген кезде
Еркіндік кез келген қажетті ақпаратын ол негізгі платформада, ресурста, интернет, электрондық ресурстардан емін-еркін тауып алу мүмкіндігі бар. Білімді ақпараттандыру құралдары деп, білімді ақпараттандыру мақсатына жетуге қолданатын компьютерлік, аппараттық және программалық қамтамасыз ету, сонымен қатар олардың мазмұндық толтырылуын айтады. Енді келесі сұрақ ақпараттық мәдениет және оның компоненттері. Осы жерде сұрақ туындайды, ақпараттық мәдениет дегеніміз не? Адамға ақпараттық кеңістіктің қалыптасуына қатысуға, және ол кеңістікте еркін бағдарлай алуға, ақпараттық өзара іс-әрекетке түсуге мүмкіндік беретін білім деңгейі. Яғни қажетті ақпаратты біз емін еркін ала алатындай, жібере алатындай, өңдейтіндей білімді деңгейге, сондай дей білімді деңгейге жетуіміз қажет. Ақпаратты мәдениетті сауатты адам ақпараттың қажетін кезін сезіну, оны тауып алуға, бағалауға, тиімді қолдануға қабілетті. Ақпарат сақталатын дәстүрлі және автоматтандырылған құралдарын пайдалана білуі керек. Қоғамның ақпаратты қоғамға өтуі өз дамуында білім беру жүйесі алдында болашақ маманның ақпараттық мәдениетінің негіздерін қалыптастыру мақсатын қояды. Осы ақпаратты қоғам мүшесінің ақпараттық мәдениетінің құрылымы және мәдениетінің компоненттеріне тоқталатын болсақ, ол төмендегідей бөлінеді. Аксиологиялық, коммуникативтік, танымдық, интеллектуалдық, болжамдық, қолданбалылық, құқықтық, эргономикалық. Сонымен қатар, қоғамдық өмірге ақпараттық технологияны енгізудің білім беру бағыттары, ол педагогикалық қызметтің формалары мен әдістерін өзгерту, ақпараттандыру құралдарының шығармашылық қабілеттері мен кәсіби бағдарының дамуына жағымды әсері, ақпараттық технологияның тәрбиелік әсері, қолдану мүмкіндіктерінің пайда болуы және үздіксіз білім берудің болашақтағы дамуы. Қоғамның ақпараттық ресурстары негізінде дамыта оқытудың қалыптасуы, қосымша білім беру ақпараттық актының технологияларды енгізу, оқыту тәсілдерінің мүмкіндіктерін үйлестіру, ақпараттық мәдениетін қалыптастыру, педагогикалық еңбектің сапасын бағалау және ауқымды интеграциялау деп отырып, интеграциялау біріктіріп қарау, кірістіріп қарау деп те айтып жүріп басқаша. Осы жерде бізде цифрлық қоғам деген жаңа не туындайды. Цифрлық қоғам дегеніміз адамның өмір жағдайына, олардың біліміне жан жұмысына, сонымен қатар мемлекет, бизнес, қоғам арақатынасына актына шешуші әсер ететін, қоғам өмірінің барлық салаларында білім мен ақпараттық доминантты рөлімен ерекшеленетін өркениет дамуының заманауи кезеңі. Енді соңғы сұрақ бізде болды цифрлық технологиялар, иә? Жалпы цифрлық технологиялар дегеніміз не? Бұл бұрын соңды адамзат бастан кешпеген ғажайып әлемнің жаңа құралдары, яғни қазіргі таңда бұл технологиялар жасақталу үстінде. Біздің пәніміздің өзі білім берудегі цифрлық технологиялар деп аталады, иә? Бұрын біз ақпараттық технологияны қолданып жүр десек, қазір цифрлық технологияларды қолданып, осы неге қадам бастық. 2018 жылдан бастап цифрлық білім беруде цифрлық технологияларды қолдану пәні енгізілсе, қазіргі мына пандемия жағдайына байланысты информатиканы оқытуда әрбір маманның саласына сәйкес IT құзыреттілікті қалыптастыру деген пән енгізілді. Нарада мен сіздерге цифрлы Қазақстан каналынан видеоны ұсынып отырым. Осы жерде цифрлық технологиялардың түрлері, оның қолданысы үлкен ауқымды мәлімет беріледі. Жалпы осы дәрсімді қорытындылайтын болсақ, қазіргі таңда
Мұғалім, ақпаратты коммуникациялық технологиялар саласындағы білімді ғана емес, қазіргі уақытта мектепте өзінің кәсіби қызметінде цифрлық технологияларды кеңінен пайдаланатын кәсіби маман болуы тиіс. Сонымен қатар оқытудың цифрлық технологияларының қарқынды дамуы болашақ мұғалімдерде нақты бағдарламалық құралдарды ғана емес, олардың мәні мен мүмкіндіктерін, цифрлық технологияларды оқытудың болашағы мен оларды пайдаланудың психологиялық және дидактикалық негіздемесін оқып білуін талап етеді. Яғни біз білікті маман болып барған кезде тек қана цифрлық технологияның не екенін ғана біліп қана қоймай, оны тиімді оқу үрдісінде білім беру оқу орындарының барлық саласында тиімді қолдана білуіміз керек, әрі оның әдістемесін де білуіміз қажет. Осы дәріске сәйкес сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Назарларыңызға рахмет.